Астана қаласында ала допты ұршық шайырген футболшы әйел бар. 60-ты алқымдаған ананың жасыл алаңда жігіттермен қатар доп тепкені жұртты таң қалдыруда. Жасына қарамай жас балаларды футболға баулыған жанның еңбегі ерлікпен пара-пар. Астаналық футболшы әйелмен тілдесіп келген тілшіміз осыған куә болғанын айтады. Алина, Алина, ойна, ойна, Алина. Қайда бір басын, Алина. Орынбасар Амангелді қызының аты да мамандығы да ерекше. 55 жасты еңсерген ана ала допты ерлермен тең ойнайды. Жастайынан футболға жаны құмар әйел Алматының әйгілі Мерей клубының үздік ойыншысы болған. Тіпті 4 дүркін Ресей чемпионы атанған. Ал 2004 жылдан бері балаларды спортқа баулып жүр. Халықаралық дәрежедегі төреші әрі футболдан қыздар құрамасының аға жаттықтырушысы. Қазір тәрбиелеп жатқан 80 қыздай бар. Соған тәубе деймін. Көбінесе қыздар өзінің желаниесімен келеді. Футбол 89 жылдан бастап ойнаймын. Олимп Қарағандыда бастағам. Сосын Самараға кеткенбіз. Біз Россияда ойнаған Самара ЦСКА ойысты. Сосын 2004 жылы енді елге қайтып кеп қыздар футболымен 2004 жылдан бастап осы елімде ашып мен ойнаймын. Иә, бұрымдылар да доп тебе алады. Оған дәлел еліміздегі қыздар футболының жоғары қарқынмен дамып келе жатқаны. Бүгінде әр аймақта нәзік жандылардан құралған командалар бар. Ал Астанадағы спорт мектебінде 80-нен астам қыз футболдың қыр-сырын үйреніп жүр. Европада ойнаймыз ғой. Бізде қазір көбі қыздар чемпионат Европада. Отборочный циклда ойнап жүрміз. Біздің қыздарымыз шығып атыр. Сол өзіміздің елімізді көтеріп атырмыз Европа бойынша. Сондықтан мен өзімше ойлайтынмын, просто көбінесе информация жоқ қыздар футбол үшін. Егер де информация болған кезде, бүкілі біздің менталитетіміз түсініп не түшеді футболға уже басқаша қараушы ойлайды. Халықаралық турнирлерде Ресей чемпионатында үздік ойын өрнегін көрсеткен танымал футболшы әрі білікті бапкерді шәкірттері мақтан тұтады. Бапкерімізден үйренгеніміз де, үйренеріміз де көп дейді. Мен өз мұғалімді өте жақсы көрем. Мен футболға өзінің денсаулығын сақтауға үшін қатысам. Орынбасар Амангелді қызының әріптестері де оның Қазақстанның қыздар футболына қосып жатқан үлесі зор деп отыр. Үлкен мирам, бізге де ұғзамыз. Екіншіде мына футболымыз көтеріліп жатыр. Бұрын Қазақстан жақсы ойнап жатыр, но арасында қыздарда да жақсы көтеріліп жатыр. Қыздардың футболы алға келе жатыр. Мына осы Амангелдіні де бірталай футболды Қазақстанды көтерді. Шетелде бар футбол ойнады. Футболға өмірін арнаған ару жарыстарда жеңіске жетудің жолында білет. Сондықтан ол спорт алаңында жас футболшылардан тәртіп пен еңбекті қатаң талап етеді. Ұстазының осы жанашырлығын жақсы көретін шәкірттері әр мерекеде ескерусіз қалдырмайды. Асықпа, асықпа, аяққа асықпа, асықпа. Все, хорошо, хорошо. Уля, быстрее, уля. Дәурен Сейтжанұлы, Нұғман Әбілдаев, Түркістан 24, Астана.